Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Дара KZ парақшасына қош келдіңіздер. Парақшаға жазылып алуды ұмытпаңыздар, ал бүгін мен сіздерге өте қызықты бір сайтпен таныстырғым келіп отыр. Ол үшін ең алдымен Google поисқа кіріп, SuperKit деп жазамыз. Бірінші шыққан SuperKit онлайн деген сайтқа кіреміз. Бұл сайттың мақсаты сіз түрлі тапсырмаларды ойын түрінде 1-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін бере аласыз. Сіздер алдымен тіркеліп алуларыңыз керек. Ол үшін жоғарыдағы войти деген батырманы басасыз. Мен уже тіркеліп қойғандықтан, мен өзімнің почтам мен паролімді жазамын. Сіздер дәл солай өздеріңіздің почталарыңызбен парольдарыңызды жазып шығасыздар. Міндетті түрде үлкен әріппен және сандар, звездочка сияқты жаңағы парольда болу қажет. Енді кірген кезде сіздер мына пазлды жоғарыда сол жақта тұрған пазлды басасыздар, SuperKit онлайн, яғни басты бетке кіресіздер. Төменге түскенде «Хочу попробовать» дегенді басамыз. Бұл жерде сіздерге барлық шаблон түрлері берілген, яғни топқа бөлуге болады, түрлі карточкалармен ойын жасауға болады. Открой окно деп тұр, яғни бір сұрақты қоясыз, сол сұрақтың жауабын дұрыс ретінде бала табу қажет. Викторина, бұл жердегі барлық ойындарды сіздер қарап, жеке-жеке құрастыруларыңызға болады. Кроссвордқа дейін бар, да или нет. Енді қазір мен сіздерге мысал ретінде кез келген біреуін көрсетейін. Мысалы, викторинаға кіреміз. Кірген кезде жоғарыға көтергенде название, тапсырмаңыздың атауын жазасыз. Бүгінгі күнді жазуыңызға болады, ертеңгі сабақтың атауын жазуыңызға болады. Мысалы, мен қазақ тілі деп жазайын. Сұрағыңыз жазасыз. Бірінші сұрақ. Сұрағыңыз жазып шығасыз, толық жауаптарын жазасыз. Дұрыс жауапты осы жерден өзіңіз белгілеп аласыз. Мысалы, мен В жауабы дұрыс деймін. Одан кейін тағы да добавить вопрос. Ары қарай осылай өзіңіздің сұрақтарыңызды қойып жазасыздар. Онда жауаптарын жазасыздар. Осылай толық жазып болғаннан кейін далее деген батырманы басамыз. Енді сіздің өзіңіздің қалауыңыз бойынша осы жерден кез келген шаблон түрін таңдайсыз. Яғни викторинада осы кез келген шаблон тұрады. Мысалы, зима деген таңдауға болады. Мұнда өте көп. Сказка, клетка, музыка, фантазия, тетрадь. Мысалы, мен зима деген таңдап көрейін. Төменге түсемді, далее деген батырманы басамын. Міне біздің жұмысымыз шықты. Начать деген батырманы басамыз. Міне осылай, міне төменде келесі деген батырма тұр. Бізде бір сұрақ қана құрастырылды. Келесі деген батырманы бассаңыз, сіз өзіңіздің басқа да сұрақтарыңызды көре аласыз. Міне содан кейін сізге результат шығады. Басынан бастауға болады, немесе нәтижені көруге болады. Және осы жасалған тапсырманы сіз оқушыңызбен бөлісе аласыз. Егер тапсырма дұрыс емес болып жатса, редактировать деген батырманы басасыз төмендегі. Осы батырма арқылы сұрақтарыңызды дұрыстап аласыз, немесе тағы да сұрақтар қоса аласыз. Міне енді бұл жасалған жұмысыңызды сіз жоғарыдағы 3 батырманы басқанда мои задания деген жерге кірсеңіз, сізде осы жұмысыңыз тұрады. Міне осылай балаларыңызды қызықтырып, түрлі осы жердегі шаблондарды қолдануыңызға болады. Және өте қызықты түрлі шаблондармен дайындай аласыздар. Бұл жерде байқасаңыздар, мен телефон арқылы дайындап отырмын. Уақыт тығыз кезде, уақыт аз кезде, сергіту сәтіне де осылай ойындарды дайындай аласыздар телефон арқылы. Мен сіздерге телефон арқылы көрсеттім, ноутбук арқылы да дайындауларыңызға әбден болады. Назарларыңызға үлкен рахмет, баршаңызға сәттілік тілеймін. Каналға жазылып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алда әлі қызықты видеолар, пайдалы видеолар шығатын болады. Баршаңызға сәттілік.